ал ақшта фентанил препаратына тәуелділік жыл сайын мыңдаған адамның өмірін қиып жатыр бір жылда 110 мыңнан аса америкалық осы дәріден уланып көз жұмған ең қауіптісі қылмыстық топтар бұл аса қуатты синтетикалық апиотты есірткі орнына пайдаланып жастар арасында жаппай сатуға кіріскен меншікті тілшіміз жалғас сәдібекұлы толығырақ Фентанил ауыр жарақаты не рақ секілді дерттердің азабын басуға арналған бірақ халық оны жеңіл желпі сырқат үшін де қолданса керек ал препарат героиннен елу морфиден жүз есе күшті небәрі екі миллиграммның өзі ажалға себеп салдарынан 2022 мың жиырма екінші жылы жүз он екі мың адам шамадан тыс мөлшерін пайдаланып қойып көз жұмған ал оған есірткі секілді тәуелді болып қалған жандардың қатары бұдан бірнеше есе көп сондықтан штаттар жаппай фармацевтикалық компаниялар мен дәріханалар желілерін сотқа беріп қомақты өтемақы өндіріп алды мәселен дәрі өндіруші джонсон джонсон компаниясы бір вашингтон штатына 150 миллион доллар төлейтін болды back... бұл шара өкінішке орай бір жоғалтқан адамдарды қайтара алмайды бірақ бұл ресурстар бізге есірткеге тәуелді болып қалған адамдарды сауықтыруға көмектеседі және болашақта осындай тәуелділікпен тақтарыстардың алдын алуға жәрдемдеседі Деседе құрбандардың көбі Фентанилдің шетелден заңсы жеткізілетін түрлерінен ажал құшып жатыр дейді есірткеге қарсы күрес өкілдері себебі осы кезге дейін тәркіленген әрбір он таблетканың жетеуінде өлімге соқтыратын артық мөлшері бар анықталған елді жаппай құрсап алған қатерлі препарат мәселесіне қатысты конгресс арнайы тыңдау өткізді сенаторлардың алдында бұрын өзі есірткі сатқан үшін он жыл түрмеде отырған қазір нашақорлықпен күрес ұйымына жетекшілік ететін әнші джели ролде куәлік берді Белсендің айтуынша ақшта күн сайын кемі жүз адам елдің шамадан тыс мөлшерін пайдалану салдарынан көз жұмады 190 адам дегеніміз 737 боинг ұшағындағы жолаушылар санымен пара пар деген сөз енді елестетіп көріңіз күн сайын бір ұшақ апатқа ұшырап жатқандай бірақ бақ өкілдері есірткіден көз жұмғандардың мәселесіне жеткілікті назар аудармайды себебі америка нашақорларды сөккенімен олардың тәуелсіздігінің нақты түп тамыры қайда жатқанын түсінуге тырыспайды республика партиясының өкілдері ел президентін фентаниль контрабандасын тоқтата алмады деп сынға алды себебі шекарадағы бақылаудың әлсіздігі заңсыз есірткі тасымалына жол ашып отыр былтыр ақшта 78 миллионнан астам жалған фентаниль таблеткасы тәркіленген сенаторлар опиоид құрбандардың саны ирак ауғанстан және вьетнамдағы соғыстан қаза тапқандардың санынан да асып түскенін айтады ең қауіптісі есірткіден қайда арзан бірақ тұтынушыны тез тәуелді осындай синтетикалық опиоидтарға мектеп да оңай елтіп соңы өлімге соқтырып жатыр 2021 жылы есірткеден қайтыс болған жас өспірімдердің 77 пайызы осы препараттан уланғаны анықталған Сонықтан ақш сенаты фентанел және басқа да заңсыз апиидтарды таратушылармен күресті күшейтетін арнайы заң қабылдамақ жалғас ақш вашингтон